Армардақтағайын эфирде еңбек адамы. Біз бүгін кинологиялық қызметтің қырсырына қанығатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қанат Тұрғанбай жедел құтқару жасағында жұмыс істейді. Анығын айтсақ, кинолог. Осы саладағы тіс қаққан кәсіби мамандардың бірі де бірегейі. Қаршадайынан осы салаға қызыққан көрінеді. Кейін әскер қатарына шақыртылып, сонда арнайы дайындықтан өтеді. Сарбаздар сапында жүріп, қызметтік иттің көмегімен көзге түседі. Семейде служить етіп жүрген кезде, ол жақтан екі қылмыс ашам. Біреуі адам өлтірген, адам өлтіргенде адамды тауып берем. Итпен жүріп тауып берем, қаланың ортасында жүріп. Екіншісі, үйде тонау болады, ол көрші тонайтын болады, көрші тонап бергенің, соны итпен жүріп тауып берем. Жалпы енді осы екі қылмысты ашуға көмектескеннен кейін жалпы осы салаға түбегейлі қызықтыңыз ғой, түбегейлі бет бұрдыңыз ғой жалпы. Қызықтым, иә. Сөйтіп ол елге оралады, одан әрі жедел құтқару жасағына еңбекке араласады. Қазір мұнда 4 қызметтік ит бар. Солардың барлығына Қанат Тұрғанбай жауапты. Айтпақшы, Шанель атты қызметтік итті сырбойлық жұртшылық әлі де ұмыта қойған жоқ. Шанель ол 2013 жылғы ит болатындығын. Ол өте ақылды болатын, тәртіпке көніп, Қызылорда қаласында ТЦ-те жарыс болады, соның астында бір адам қалып қояды. Сол жедел құтқару жасағы бірден 20 минутте жетіп, сол адамды 20 минуттың ішінде тауып аламыз. 4 метр жердің астында жатады. Екі рет Шанельді жіберем сол жерге, енді көз жеткізу керек қой, бір рет жібердім, бір рет сол жерге келіп үреді. Таққан кезде адамды сол кезде үреді ол иттер. Сосын екінші рет қайтадан жіберім, сол жерге қайтадан келіп үреді. Сосын 20 минутта соны ішіне табылады сол адам. Білуімізше, мына ит Шанельдің баласы, иә? Шанельдің баласы. Енді бұл иттердің тұқымы қандай, мінезі қандай? Осы туралы айтып өтсеңіз. Породысы английский Golden Retriever. Бұл өте шапшаң болып келеді. Сосын жұмысына бедел. Үйреткенде бірден қағып алады. Сосын бұларда тұқымында агрессия болмайды. Ешқандай адам тістеу, только ол наоборот кішкентай балдарға бала жанды болып келеді. Енді бұл иттерді мынау қызметтік мақсатта пайдалану үшін қанша уақыт тәрбиелейсіздер? Смотря, енді ол өзіне байланысты, ит тез үйренетіндер де болады, жай үйренетіндер болады. Мен мысалға 2-3 ай кетті уақыт үйретуге. 2-3 айда үйретіп шығарам, бұл итті дайын болып шығады. Любой поискке де адамды іздеуге дайын болып тұрады. Қанша жасынан бастап қолға үйреткен дұрыс? 3 айдан бастап тәрбиелеу керек. Ит сөйлей алмайтын болмаса, қалған бәрін жасай алады. Қалай тәрбиелейсің, солай өседі. Мейірімді болу керек қой болғанда, иә? Мейірімді болу керек. Сосын қарау керек, адам сияқты қарасаң, бұда кәдімгідей өзін сен қалай баптайсың, ол солай өседі. Тапсырма түссе тыңғылықты орындауға тырысады. Бұл жылдар бойы жасалған жұмыстың нәтижесі дейді маман. Жалпы иттер мінезіне қарай бірнеше топқа бөлінеді. Олардың бірі есірткі іздеуге машықтанса, енді бірі жарылғыш заттарға, сосын шабуылдауға үйренеді. Ал жедел құтқару жасағындағылар тек жоғалған адамдарды ғана іздейді. Шыны керек, Қанат мырза, мынау қазір адам мен адам түсінбей жатады ғой жұмыс барысында. Жұмыс барысында мынандай иттермен түсінісу жұмыс істеу, олармен тіл табысу қиын емес па? Әрине қиын, өйткені итпен тіл табысу деген өте адам қасында ол өте қиындау ғой, өйткені иттің психологиясын білу керек. Итпен тіл табысу үшін итке көп жұмыс жасаса, сол кезде итті дүрбін түсінесіз. Сіз енді мынау жұмыста болмай қалған кезде мына иттер іздей ма сізді? Әрине іздейді. Өз итімді мысалға қойсам, бір аптаға бір сұранып тұр, егер жұмыстан сұранып кетсем, итім келген кезде мен алыстан сезіп, уже сеткіден секіріп өрін дауысын шығарады ғой бірден. Сол кезде уже санған білесің, а если күнде ерте келіп жүрсең, бір екі рет өреді қоя салатын, ал если бір аптаға келмей кетсең, уже ол ит кәдімгідей сағынған білесің, үстіне секіріп босатсаң, үстіне секіріп
сорода ойнап кәдімгі жібермей сол өзінің қолын содан сынған. Енді мынау жаңа айтып қалдыңыз, бір итке де шамалы жеке сөйлесең, бұл да бала сияқты көңілге түсіп қалады деп. Осы мінезі қалай жалпы? Мысалға итке ұрыссаң, ол ит кәдімгідей оны да түсінеді. Өйткені ол кәдімгі ұрыс болсаң, кәдімгі бас салбырап ренжіп қалады, басын сізге қарамай, кәне десең, команда тыңдағысы келмей шамалы. Сосын оны түсінесің, содан кейін еркелетсең, еркелеп кәдімгі сізбен ойнап, кәдімгідей жаңа кішкентай бала сияқты еркелегенде енді үстіңе мінеді ғой. Қазір мен мысалға қызығушын туып қалсам таба ала ма? Табады әрине. Ендіше бізде қазір Рапитаның біліктілігін сынап көрейік. Бельгиялық овчарка, 2 жасар лақап аты Рапита. Қанат мырзаның айтуынша, Рапита мына аузындағы ойыншықты ешкімге бермейтін көрінеді. Тартып көрсек неге бермейді. Қанат мырза, жалпы мынау Рапитаның мінез құлқына тоқталыңызшы. Рапита ол өте шапшаң болып келеді. Сосын айтқан сөзі бірден қағады. Енді Рапита іздестіру құтқару жұмыстарына араласты ма осыған дейін? Араласты. Осыдан 4 ай бұрын Жалағаш ауданында бір малшы жоғалатын. Сол малшыны 4 сағатта сол тауып аман есен тауып береміз. Тауып бердіңіздер ғой. Иә. Жаңа байқап тұрмын, сіз мына итті қорадан шығарған кезде басқа иттердің барлығы үріп отыр да. Не себепті бұл? Ол қызғаныш деген болады, иттерде де қызғаныш деген болады. Неге ол итті жібересің, неге бізді де жібермейсің дегенде, сол бәрі үріп қормен. Сол сын оны біз постоянно күнделікті азанда иттер бәрін бір-бірлей дала шығарамыз сыртқа қарай. Үлкен дәретке, кіші дәретке шығады, ішті өздері таза ұстайды. Міндетті түрде ол таза ұстайды ішін. Кіші дәретке де, үлкен дәретке де шықпайды. Бізді күтіп отырады. Если дала шығатын болса, ол өздері үріп белгі береді бізге. Дала шығам деп. Сосын дала шығарамыз, 20 минут прогулка жасаймыз. Сосын қайтадан кіргізіп, келесі итті шығарамыз. Мынау іздестіру жұмыстары кезінде бір адам тапқан жағдайда сіздерге қалай белгі береді? Біз итті үйреткен кезде, итті біз адам тапқан кезде үрет болады бізге. Белгі сол біздің үріп бізге белгі береді. Жаңа байқап тұрмыз, мына аузында ойыншықты әрі-бері тартып көріп едік, алуға бермейді. Не себепті? Ол командамен ғана беріледі, бірақ ол берілгенде де онда да өзінің иесіне ғана беріледі, ал басқа сырттағы адамдарға бермейді, өйткені ол өзінің жақсы көретін ойыншығы. Бұл да бала сияқты? Бала сияқты, қызғаныш деген сезім болады бұларда да, сол ойыншығын бермейді. Ол только иесіне ғана береді, егесі өткен себебі егесіне беретіні ол, егесі тамақ береді күнделікті, азында кешке тамағын беріпті. Бала да иттерді көнеді ұндайға. Неге тағы тартып көрмеші мүмкін жібереді шығар? Жоқ, бермейді. Жалпы мұндағы мамандар жыл басталғалы қызметтік иттердің көмегімен 10-нан аса шақыртуға шыққан. Соның ішінде қиын жағдайға қалып қойған талай жанға қайта жарық сыйлаған сәттер де аз емес. Қанат Тұрғанбай сенімді серігімен жақында республикалық жарыста бақ сынайды. Айтпақшы, Рапита 2 жыл ішінде 3 адамды тапқан. Жалпы кәсіби маманның жеткен жетістігі де аз емес. Талай марапат төрінен көрініп, мерейі үстем болды. Дегенмен, ең бастысы марапат ел алғысы дейді кейіпкеріміз.